Шындашықтар қосылмайды, кім шығарған осындайды. Қалайсын? Жақсы. Өз боянат енді бұл қызына жерде. Китайский нелен әке олады да, тұрлып. Емес. Ан жақта бізді арнайы мамандар жасайды, бірақ ан жақта Агата... Мен оқығам ба, білесің ба? Осындай. Оқығасың ба өзің? Иә. Мен Маша мен Медвед деген бізде осылар. Егер тикток түсіресіндер ғой негізі. Солар аманның арасында. Қалай Маша бүйдеші? Бір несінде бар ғой? Ера, бүйт көтер баса бір қолыңа. Әй, сындырасың? Йо, маңызы. Ауыр ғой, ауыр. Ауырсын ба? Комната, Зухнан комнатасы енді, ренжімесін. Бір емес, екі емес. Йоу. Жалпы. Осыдан кейін жинайтын шығар енді. Барахолка ғой, мына. Барахолка, ерунда, барахолканың анау остатықтары ғой, мысалы. Жалпы, кесек. Йоу, май. Эй. Шкейімізді алмаш айтады ғой. Астың арсай сен оның, йоу, май оның деген. Ренжіме енді, бұдан кейін. Агатаң көрейік кән, Агатаң. Квартираңыз қалай өзі жалпы? Ертең тұрмысқа шыққан кезде қалай болады өзі? Өзіңдікі? Көреген сонда да бір? Халық қарап тұр? Жоқ! Құлт жап бұл. Айын емес екен. Ал достар, ассалаумағалейкум, қайырлы күн барлықтарыңызға. Бізде сағат 5-те эфир басталып, 6:30-ға дейін 1:30 сағат бүгін техничный день. Техничный? Техникалық күн болды. Ал біз дайынбыз, сізге дайын болсаңыздар. Ал сәттілік барлықтан жұма, Ержан бай. Бүгін сағат 5-те ақыр болтын кезде маған ұнады. Осылай болса, е? Күнде үйтіп қосайды. Юхо хану, е? Мұның көйлегі өте ұзын екен. Бұл осындай ұзын көйлекті қайдан алдыңыз? Көбіздің. Қалайсыздар? Бұлай түрейін, е? Сізге, бұлай әдемі болып тұрсыз, күшті болып тұрсыз. Бұлай да әдемісіз. Біздің көрермендерді білесіз ғой. Мен негізі маған нормально. Бірақ бұл... Маған өте ұнайды осындай көйлектер. Сөз. Маған жарасады. Сіздің ұйқыңыз қанбады ма, или че? Мен наоборот көп ұйқы қойдым. Содан ба? Түріңіз қандай болып тұр? Түріңіз нормально болып тұр, просто көзіңіздің асты. Бүгін 17:00-де Еуразия бірінші арнасын жіберіп алмаңыздар. Бүгін 5-те эфир болғандықтан қараңыздаршы, көп ұйықтап қойды Маржан ханым. Мына комбинезонды қарасам, Агатаның киімі есіме түсіп кетеді. Агатада тура осындай комбинезон бар. Екеуін бірге түсірген тиктогы бар еді, иә? Жоқ, ол менің фанатым ғой. Тұр көйлегіңде, үміткерің қалай? Жақсы. Ана жатыр ма? Бүгін көріңіздер, 17:00-де Еуразия бірінші арнасында біздің тәп-тәтті Альбинамен жарқын жүзді ғой өзі. Тұрай-тұрай. Ойбай. Попроще ақтары. Қалайсың? Қалайсыздар, бүгін не болып кетті эфир өзі? Сағат 17:00-де басталады. Көріңіздер деп айтшы. Көріңіздерші бізді, өтініші. Көріңіздер, сіздермен бірге ақтөре эфирде болады, дайындалып тұр. Қараңыздар, ойбай, түрді айтсаңыздар. Ойбай, болды. Біздің негативтің үш атасы отыр. Бірінші атамыз триодағы Санжар. Екінші Салтанат. Үшінші Темірлан. Бұны мен айтып жатқан жоқ, бұны халық айтып жатыр, Санжар. А мен халықтың сөзін сөйлеймін. Құрметті достар, десең, қалжыңдай, мен сендер жақсы көремін. Ол өмір бақи болып қосады. Маржан ханым, мен сіздерге бір нәрсе айтайын, я? Айтса, айтты дейсіздер. Стористе жаңа келіп, нандай қысқа көйлекпен Санжардың алдына отырып жатыр. Санжар дым демеді. Мен не айтам, халық не дейді? А, отырған, аха. Біз соқырмыз, я, Санжар? Стористе камера соқыры, я, сонда? Бірақ өзінің жарасып отырды, онда тұрған не бар деп айтты. А, онда тұрған не бар, я, Санжар? Енді мен Санжар жақсы көремін. Аха, жарайды. Енді не айтасың ұстайын, Салтайчы? Ең тәтті, ешқандай интригаға қосылмайтын біздің Әсел ханым өзінің бақытын күтеді. 17:00-де Еуразия бірінші арнасында жер алмай көріңіздер. Қараш, біреуді жамандаса бірден күре салады. Біздің Әсел ханым, қалыңыз қалай?
менде өте жақсы, мен қазір өзім көйлек киіп жүрмін. Ағам маған қысқа жараспайды деп өзіме шештім. Бірақ Санжар айтады, қысқа киген жарасады. Конечно, Санжар қысқа киген жарасады деп алдына Маржанды отырғызып алды ғой. Да, вообще это. Мен де көрдім, если честно сказать, что алдым. Ыңғайсыз екен, иә? Негізі мен оны байқамай түсіріп қалдым. Негізі көрмей де қалатын ба едім, мүмкін. Бірақ менің телефоныма рахметімді айтам, Альбинаны түсіріп жатқан кезде түсіп қалды. Құрметті достар, мен жаңа үстімдегі ақ куртканы көрдіңіздер ғой, тура осындай сары костюм. Менікі бірақ қандай клёнка сияқты. Біздің Зухра ханым әп-әдемі, кәдімгі көктемнің гүліндей әп-әдемі болып отыр. Еуразия бірінші арнасын жүрген. Еуразия бірінші арнасынан бізді міндетті түрде қосып аламыз. Ақтөре не бүлдірдім деп отыр ғой. Бика, не істесіңдер? Не істеген? Енді сен өзің көтердің ғой. Альбина сені көтергізіп тұр өз-өзінше. Мен дым айта алмаймын. Альбина ұнайтын сияқты ше. Жоқ, маған салмағымды өлшеп берші. А, сен таразысың ғой. Мен вообще. Ақтөре 45, ай 55 екен сол. 45. А, өтір соқпашы. Килограмм. Альбина, сол салмақ. Альбина, салмақ өлшейтін тек қана Ақтөре ғой, иә? Таразы ғой бізде. Жоқ, Ақтөреге өз-өзін көтерткізгенін айтсайшы. Ұнайды өз неше Альбинаның бар ғой сол. Мен айтайын шын сырт көзге. Ханым, көйлегіңіз өте әдемі екен. Бүгін бізбен бірге 17:00-де Айгүл ханымның көйлегін жан жақтан көру үшін қосақ жобасының жері оның көріңіздер. Өте әдемі. Қалайсын? Мүлдір. Бүгін кірпіксіз отырсың ба, я? Қалай да әдемісің? Бір күні боянбай шығарайын десем, просто бізде эфирдің этикасы бар, эстетикасы бар деген сияқты. Сол эстетикаға сай болу үшін өзінің мәдениеті бар. Сол үшін бояндыра алмай шығара алмаймыз, құрметті достар. Ой, Ақтөре. Рахмет дейсің ба? Ұнап жатыр ана видеоны сен. Рахмет дейді. Оқаш. Салмағын 46 екен дейсің. Не, дұрыс па енді сол? Иә, кима дұрыс па сол? Ал. Күшті екен. А, бәрі бірге ма? Иә. Күшті екен. Көңіл күйің қалай? Денсаулығың қалай? Ай. Бәсе Маржан ханым көп ұйықтап қойыпты да көзсіз кетіпті. Нұртас кім қалай? Ұнап жатыр ма бәрі? Ренжітіп жүрген жоқ па? Чуть-чуть бар сияқты ғой. Арыстан қалай? Жақсы, жақсы. Шашың осылай дұрыс екен. Шашыңды алдырттың ба? Жоқ, алдыртқан. Просто ұқлап кесті. Алдыртқым келмейді. Алдыртсаң қалай болады екен? Алдыртсам, эффекттегідей болады. Лысый болады.